13-23 мамыр аралығында Ақмола облысының орталығы Көкшетау қаласында теңгелумен жамбатудан ересектер, жастар және жасөспірімдер арасында республикалық чемпионат өтті. Бұған дейінгі аталған екі спорт түрінен ішкі біріншілік жеке-жеке өтетін. Мысалы, теңгелушілер осыған дейін 15 рет чемпионатта бас қосса, жамбатушылар 9 рет жүлделерді сарапқа салды. Биылғы жарыстың ерекшелігін айта кетейін. Енді призовой жағынан да, басқа жағынан да, мысалы, дисциплиналарға бөліп отырмыз. Бұрын бір ғана дисциплина болатын болса, қазір әрқайсысында 3 жүрден деген секілді. Бұл деген сөз біздің осы екі спорт түрінің бұқаралық сипатын арттыру мақсатында жасалған дүниелер. Барынша көп ұлттық құрама мүшелерін ажастаймыз, барынша көп Қазақстан Республикасының чемпиондарын, жүлдегерлерін жасақтаймыз осы жерден. Теңгелумен жамбату сайысы 3 аталым бойынша өтті. Бұл биылғы біріншіліктің бас ерекшелігі. Ептілігімен сыналған теңгелушілер 7 құт, қос құлаш және 5 белес кезеңінде жүлдеге таласты. Бұған дейін спортшылар тек бір аталым бойынша ғана жарысатын, ал жамбышылар алғаш рет корей, түрік және қазақ стилінде шеберлік байқасты. Осы чемпионатта олардың кейбіріне аз кем өзгеріс болды. Сонымен қатар тарихта тұңғыш рет жамбышылар тайкио атудан сынға түсті. Ол туралы сәл кейінірек, ал қазір жарыс алаңына оралсақ. Алдымен Құралайды көзге атқан мергендер сайысына тоқталайық. Жамбышылар 3 жас санатында сайысқа түсті. Жарыс алдында бас төреші Зәрсенбай Құлбаев биыл қандай ерекшеліктер бар екенін тағы бір рет түсіндірді. Корей стилінде бұл енді бұның ана өлшемі 1 метр ғой, үлкен. Ең үлкені осы. Одан кейін жаңағы корей, түрік стилінде 6 сантиметр. Біздің жамбыда ол ең күрделісі. Жаңа 25 сантиметр, 2,5 метрде биіктікте ілулі тұрады, ол қозғалып тұрады нысана. Оны ату өте ептілікті қажет етеді. Ал тайтұяқ деген оның диаметрі кеше бір 10 сантиметрден шамалы, 10 сантиметрдей ғана. Жамбатуда алдымен ересектер жүлделерді сарапқа салды. Ішкі біріншілікке әр аймақтан іріктелген тек үздіктер қатысты. Солардың арасында әлем чемпионы Абзал Тұлыбеков пен Ералхан Айкөз бар. Әлем чемпионатында топ жарған жігіттерге Бағдаулет Бабажан мен Ғалымжан Өміртай да тегеурінді қарсылық көрсетті. Көкшетау қаласында Қазақстан чемпионаты өтіп жатыр. Өте жоғары деңгейде. Ұйымдастырушыларға көп-көп рахмет. Жақсы дайындықтың келген екен. Барлық спортшылар да жақсы дайындықты алып келген. Тартысты өтіп жатыр. Енді Алла қаласа көреміз. Бүгін екінші кезең. Кеше корей стилі өткен, бүгін турецкий стиль, ертең қазақ стилі болады. Ұпай жоқ. Сонымен жарысты жеңіспен аяқтауға тырысамыз. Үш күнге созылған ересектер арасындағы тартыс қорытындысы бойынша жалпы командалық есепте Жамбыл облысының спортшылары топ жарды. Жүлделі екінші орынды Түркістан облысы иеленсе, Қызылордадан келген мергендер қоланы қанаға тұтты. Жамбатудағы маңызды спорттық жабдықтың бірі жебе, күн райы, желдің ұйытқуы, аттың жылдамдығы, садақтағы адырнаның қаттылығы жиылып келгенде спортшының қолындағы жебенің дәл нысанаға тиюіне кері әсер етеді. Сондықтан мергендер жебе таңдағанда мұқият болуы тиіс. Ұлттық құраманың бас бапкері, жамбатудан екі дүркін әлем чемпионы Елдос Бадашевтің айтуынша, қазір заманға сай жебенің сан түрі бар. Негізі бірінші осындай шүкіроқпен шығады. Шүкіроқпен шығып, кикаш дейді, жерге атады. Кейінгісін келіп, мынау қабақ ату оғы дейді, қабақ ноғы. Мұның бір ерекшелігі басында ұшы жоқ болады, мынандай резеңкелер болады. Бұл анау 8 метрлік биіктікте табақ тұрады. 60 сантиметр диаметрлік табақты осымен атып тигізу керек. Енді мынау қауырсыны ерекшелігі бұл жерде кішкене осындай қауырсыны болады. Бұл енді көптеу болғанда бұл енді парашют деп қоямыз ғой, былай түсінікті болу үшін. Бұл биікке атқандықтан бұл жерге түсіп келгенде жай түсу керек. Енді жел тұрады, жел тұрғанда көрермендер жаққа кетіп қалады, сол кезде біреудің үстіне қатты түспеу үшін, қауіпсіздік мақсатында және ұзаққа ұшып кетпеу үшін, ипподромның сыртына ұшып кетпеу үшін осындай ерекшелігіміз бар оқтардың. Енді екінші оққа тоқталып кетсеңіз, толығырақ мына үшкір оқтарға осы. Екінші оқ енді ол біздің стандартный жағында карбоновый оқ дейді ғой. Мына қауырсыны кәдімгі натуральный болу керек. Енді артындағысы мынау осы банты, ол кәдімгі аттың үстінде садақ атуға арналған, өзі үшкірі бар. Жаңында енді карбон оқ негізі шыли пластмас сияқты ауыр болмау керек, жеңіл оқ болады. Енді бұл халықаралық практикада осындай карбон оқпен атқандықтан біз енді осы 5-6 жыл болды карбонға көшкенімізге. Оның алдында бізде тек қана ағаш оқпен ататынбыз.
Ересектер арасында жеңімпаздар анықтала салысымен сайыс алаңына жастар шықты. Ұлттық спортты жастайынан жанына серік еткен мықтылар арасында борымды мергендеріміз де болды. Соңғы жылдары елімізде бұл спорт түрімен айналысатын қыздар саны артқан. Мысалы, ересектер арасындағы жарысқа 2 қыз қатысса, жастарда жүлдеге 5 ару таласты. Солардың бірі жетісулық Гүлдана Алыбаева. Ел біріншілігіне Гүлдананы әкесі Серік Алыбаев дайындап әкелген. Көбінесе бұл сайыста ат спортында ер балалар жүреді, жүректі адамдардың айналысатын спорт түрі. Гүлдананы не себептен осы спортқа бауладыңыз және келерде осы спорт таңдарда қарсы болмадыңыз ба өзіңіз? Жоқ, бұл Гүлдана өзі атқа қызығатын. Бәйге неге барғанда қасымнан қалмай жүреді. Содан осындай жамба ату несін ашылғаннан кейін апарып бергенбіз. Чтоб енді өзі сосын неге не тебесін атпен болғаннан кейін бірге жүресің деп. Үйрене берсін. Үйрене. Сол соның қызымды жаттықтырып атқан кезде соған қарап тұрып өзімде спортшы болып кеттім. Жетісу облысынан келдім осы жарысқа, жасым 21-де. Уақыты мен осы жамба атумен 2018 жылдан бастап айналысамын. Қазақстан чемпионатында қыздар мен ұлдар бірге болғандықтан біздерге кішкене ұту қиынырақ. Ал өзімізде бөлек жарыстарда Алматы облысында жарыстадым. Орын алып жүрмін. Гүлданадан бөлек жарыста бақ сынаған қыздардың бірі Юлия Ни. Әкесі кәріс, анасы орыс, қарағандылық ару ұлттық спортты жанындай жақсы көреді. Қайырлы күн. Бұл спорт түрімен қанша жасыңыздан бастап айналысып келе жатырсыз? Начала заниматься с 18 года. Получается 5 лет уже. Қандай жетістіктеріңіз бар? Какие успехи у вас? По городу, когда ездили, внутришкольные, у нас в Караганде школа, вот внутришкольные соревнования места занимала, а именно на таких больших мероприятиях. Жамбатудан жастар арасында Түркістан облысының намысын қорғаған Батыр Бексаутқа теңгелер ешкім болмады. Ол екі алтын бір күмісті қанжығасына байлады. Биыл жамбатудағы тағы бір ерекшелік. Әр аталым бойынша жеңімпаз атанған спортшылар соңында тай тұяққа таласады. Көкшетау қаласында өтіп жатқан жамбатудан Қазақстан чемпионатының дәл қазір біз ең қызық сәтіне келдік. 7 метр биіктікте орналасқан тайтұяқты атып түсірген спортшыға 300 мың теңге сыйақы қарастырылған. Кеше ересектер арасында бұл тайтұяқты ешкім атып түсірілген жоқ, ал қазір біз жастардың арасындағы бәсекеге куә болдық. Өкінішке қарай бұл сында да жастардың арасында тайтұяқты атып түсірген мерген табылмады. Енді бұл жүлдені жасөспірімдер сарапқа салады. Жамбатушылар 6 күн бойы алтын тайтұяқты атып түсіре алмады. Егер бұл жүлде ешқандай мергенге бұйырмаса, жүлде қоры сақталып, келесі жылғы чемпионаттың жүлде қорына қосылар еді. Дегенмен, жасөспірімдер арасындағы жарыстың соңғы күні қарағандылық Нұрасыл Оралхан мергендігін көрсетіп, тарихи нәтиже тіркеді. Өте керемет. Мен өзім басынан келгеннен осыны ойлап жүргенмін, тайтұяққа тигіземін деп. Түсімде де көрдім осы тайтұяқты. Сосын осы жерге келген кезде ағайым тактикасын айтты. Жайырақ келесің де, қарап тұрып, көздеп атсаң болды, тиеді деп. Өзіме сендім, аттым, тегіздім, иншалла. Бұйырған әлхамдығым. Нұрасылдан бөлек осы чемпионаттың жаңалығы болған Леспек Ғұмыр. Түркістан облысының мергені небәрі 14 жаста. Ол Қазақстан чемпионатының ең жас қатысушысы. Шеберлігімен көзге түскен Ғұмыр бір аталым бойынша чемпион атанды. Жасым 14-те, Қазақстан чемпионаты өте қызықты өтті. Өзімнен үлкендерді озып, жарыста топ жарғаныма бірінші орын алуыма қуанып тұрмын. Көкшедегі жамбышылар арасындағы жарыс аяқталар тұста ауа райы күрт бұзылды. Дегенмен жасөспірімдер қолайсыз күн райына қарамастан нысанадан мүлт кетпеді. Жамбышыларға мына жел өте қатты кедергісін келтіруде, сонымен қатар нөсерлеп жаңбыр сіркіреп тұрғанын байқап тұрсыздар. Синоптиктердің болжауынша сағатына 41 шақырым жылдамдықпен жел соғып тұр. Қазір біз қатысушылардан сұрап көрейік. Ассалаумағалейкум, есіміңіз кім? Асхат. Асхат, қай аймақтансыз? Маңғыстау облысы. Асхат, енді бүгінгі жарысқа мынау жел қалай кедергісін келтіріп жатқан жоқ па? Кедергі келтіріп жатыр. Жаттығу барысында қалай болушы еді? Қазір жел қалай кедергісін келтіріп жатыр? Толығырақ айтып кетсеңіз. Жаттығу барысында күн тұнық жылы болып, енді қазір жаңбыр жауып, жел болып, сонда да енді тигізіп жатыр жаймен жаймен. Өзіңіз қалай жаурап қалған жоқсыз ба таңнан бері? Жаурадық. Тоңып қалдық. Жамбатудан жасөспірімдер арасындағы сайыста жалпы командалық есепте Түркістан облысы жеңімпаз атанды. Екінші орында Қарағанды облысының спортшылары. Үздік үштікті Әулиеата өңірінен келген мергендер түйіндеді. Жамбатушылар бәсекесі аяқталған соң федерация басшылығы арнайы конференция ұйымдастырды. Еліміздің әр өңірінен келген мергендер ұлттық спортымызды дамыту бойынша өз ұсыныстарын айтты. Бірінші ұлттық спортқа мені осы негізі ат алып келді.
Я өзі жылқы. Енді біз қазақтың баласы бәріміз осы кішкентайымыздан жылқыға мінеміз, өзі жылқы. Әдемі жануар ғой. Екіншіден садақату өзіме де қызық болды. Енді жылқыға қазақ баласы барлығы мінуді біледі. Ал садақату ол да бір әжептер өнер. Жылқының үстінде садақату ол совсем басқа өнер. Бірінші қызығым сол болды. Жамбатушылардан бөлек бил көкші жеріндегі чемпионатта теңге ілушілер де жүлделерді сарапқа салды. Олар жеті құт, қос құлаш және бес белес сайыстары бойынша сынға түсті. Бұл жерде бірінші теңге ілуді айтатын болсақ, ереже толығымен өзгерген. Яғни оған түрлері қосылды, жаңа стиль дейміз, үш түрі қосылды. Үш түрі, әр түрі бір чемпионатта өтеді. Яғни бес белес деген түрі өтіп атыр қазір. Одан кейін қос құлаш дейтін болады, екі жақтан ілу. Сосын үшінші жеті құт дейді, бұрынғы өзіміздің варианты. Осы үш түрінен өтеді. Бұның жаңа шабандоздардың дайындығын бәрін бірінші рет өткесін көрдік. Әрине қиындау болуы мүмкін деп, бірақ өте керемет өтіп атыр. Мен дайындалып келгенім көрініп тұр. Машықтанып осы чемпионатымызға мысалы Жамбату теңгерлуден 18 облыстан қатысып отыр. 18 облыстан 34 спортшы қазір теңгерілуде. Теңгерілушілер арасында түркістандық Ғалымжан Ізжанов пен шымкенттік Бақыт Төлтай арасындағы сайыс тартысты өтті. Бес белесте Ғалымжан жеңімпаз атанды, күміс медаль Бақытқа бұйырды. Бұл бірінші рет осындай ереже орнатылды. Бес құт пен бес белес деген сол жарыстар өте тартымды өтіп отыр. Бүгін мен екінші орын алдым. Кеше бес белестен бірінші орын алдым. Өте жарыс қарқынды, балдардың бәрі дайындығы жақсы. Ал жылдамдық сынға түсетін жеті құт кезеңінде тартыс басқаша өрбіді. Шымкенттің шымыр жігіті бірінші күні кеткен есені қайтарып, алтыннан алқа тақты. Ал Ғалымжан Ізжанов осы жолы күміс алды. Шымкент қаласынан осы ат терлетіп келдік. Барынша дайындалып, жақсы, Аллаға шүкір. Қарсыластың бәрі жақсы, қарсыластың бәрі зор өліп тұр. Мен де олардың қаған жоқпын, қуанып тұрмын, жақсы, Аллаға шүкір, күшті. Сезім мықты екен. Енді Құдай қаласа көшпенділер жарысына дайындаламыз. Шымкентке барып бір екі аптадай демаламыз. Құдай қаласа содан кейін көшпенділер ойынына жарысқа дайындаламыз. Теңгелудің алғашқы екі күнінде оңтүстіктің жігіттері өзгелерге олжа бермесе, қос құлашта ақмолалық Кенжебек Исламов жеңімпаз атанды. Өз жерінде чемпион атанып, ел абыройын көтерген спортшыға жергілікті Атымтай Жомарттар автокөлік сыйлады. Туған жерден сезім бөлек, осы жарысқа біз өзіміз қатты дайындалдық. Именно жаңа осы қос құлашқа неге келсең, бұл бірінші рет қатысып енді бұл жарысқа. А қалған виттардан енді бәрі бірден дүркін чемпиондар. Осы бірінші рет қойып аққасын осы қос құлашқа. Көбі жаңа дұрыс қатыспайды деп ойлап осыған дайындалдық енді. Ересектерден кейін теңгелуге жастар шықты. Олар аттың құлағын ойнап, ағаларының кем емес екендерін дәлелдеді. Әсіресе теңгелудің бес белес стилінде елі Түркістаннан келген спортшылар алдына жан салмады. Ақмола облысы Көкшетау қаласында өтіп жатқан теңгелуден және жамбатудан жастар арасында Қазақстан чемпионатының алғашқы жарыс күні мәресіне жетті. Бүгін теңгелуден біз жастар арасында бәсекеге куә болдық, ал осы жарыста Түркістан облысының теңгелушілеріне теңгелер ешкім болмады. Қазір менің қасымда Досжан мен Қанат тұр. Түркістан облысының оғландары бірінші және екінші орынды өзара бөлісіп алды. Алдымен жарыс жеңімпазы Досжаннан сұрап кетейік. Досжан, жарыс қалай болды? Жарыс жақсы деңгейде өтті. Қарсыластар оңай болған жоқ. Жарысқа жақсы дайындалып келгенбіз, соның арқасында жеңіске жетіп отырмыз. Тамаша, енді қазір құрметті көрермен, біз Досжанның жеңімпазын сұхбат тыңдадық, бірақ дегенмен сәл ғана сәттілік жетіспей Досжанға үш ұпаймен жеңіп қалған. Менің қасымда Қанат тұр. Қанат, енді сіз үшін жарыс қалай болды, айтып кетсеңіз. Жарыс қызықты, тартысты өтті. Маған ұнады. Жақсы, бәрі ойдағыдай. Не жетпеді? Не жетпеді сіз жеңімпаз атанған? Сәл ептілік жетіспеді деп ойлаймын мен енді. Жылдамдық, ептілік. Бәрі ойдағыдай негізі. Ал ат өзінің берілген тапсырмасын толығымен орындап шығады ма? Иә, аттан кінәрат жоқ бізден. Сол сәл ауырсынып тренеріп келді. Жарақатқа байланысты. Жарақатқа. Теңгелуде түркістандықтарға батыс Қазақстаннан келген Бегнұр Серіков лайықты қарсылық көрсетті. Ол қос құлаш стилінде топ жарды. Қарсыластар мықты-мықты соперниктер, бәрі чемпион балдар. Өте жақсы дайындалып келген барлығы. Жарыстың деңгейі өте жақсы деңгейде, жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Теңгелу спортымыз дамып жатыр. Стильдер осылып жылдан жылға. Балдар 100 шақты бала қатысты ғой жарысқа. Бәрі әйтеуір орын алып жақсы болып жатыр. Теңгелуден жастар арасындағы командалық есепте Түркістан облысы топ жарды. Жүлделі екінші орын Батыс Қазақстан облысына, үшінші орын Маңғыстау облысына бұйырды.
Жігітте де жігіт бар, азаматы бір бөлек. Жылқыда да жылқы бар, қазанаты бір бөлек. Теңгелуде спортшының ептілігінен бөлек, тақымындағы тұлпардың да мықтылығы сыналады. Бүгін біз Шымкент қаласынан арнайы келген Айғасқа есімді тұлпармен танысып жатырмыз. Қазір біз Айғасқаның жарысқа дейінгі дайындық жұмыстарымен атқораға барып арнайы танысамыз. Ендеше бізбен бірге болыңыздар. Біз қазір ипподромнан тыс аттардың да дайындығына куә болу үшін арнайы Шымкент қаласынан келген шабандоздардың ат қорасына келдік. Қазір біздің қасымызда ағамыз, Атбек ағамыз тұр. Аға, енді осы аттарды теңгелуге дайындауда қандай қырсыр ба, соны айтып кетсеңіз. Не істейсіздер, күні бұрын жарыс кезінде қандай дайындықтар болады? Күні бойы енді дайындалғанда жем шөбін қадағалаймыз бұны біріншіден. Шабатын күні сәл азырақ беріп, уақытысында таңастырып, су шөбін беріп. Сол енді жарысқа дайын. Құдай қаласа. Ипподромға барып, айналдырып, денесін қыздырып, дайындайды ғой алдын. Сосын дайын болған кезде ет аттың өз денесі қызып, сосын жарыс алдында мініп дайындайды. Ал мынау енді біздің аттарымыздың шөбі. Мұны өзімізбен бірге сол Шымкенттен алып келеміз. Жем шөбін артып бірге. Жоңышқа бұл көккенбек аттарды осымен баптаймыз. Енді мынау аттарды баптаймыз деп жатсыз ғой, енді осы шөптермен өз сонау Шымкенттен шөп алып келудің сыры неде? Неге сол мысалы көкшенің шөбімен қоректенбейді аттар? Енді бұл жерде атқа жақпай қалуы мүмкін. Бұл жақтың шөбінің құнары болмауы мүмкін. Сол үшін аттың өзін жеп тұрған шөбін әкелеміз. Бүгін Айқасқа мен Ұлағат Амангелді өнер көрсетеді. Бұған дейін ол осы тұлпармен бес белес кезеңінде топ жарған. Ал енді Ұлағат, жарыс аймағына келдік, міне бұйырса, бүгін тағы да бақ сынайсың, кеше чемпион болған едің, бүгінгі күнге қойылып отырған мақсат қандай? Бүгін де тағы да чемпион болсам ба деп ойлап отырмын. Аттың бабы келіп тұр ғой. Бабы келіп тұр, иә. Өзі шапқысы келіп тұр бүгін. Бүгін Алағаса пенчонға үміттеніп отырмыз. Айғасқа енді өзіне қойылып отырған міндетті түсініп отқан шығар қазір. Иә, түсініп отырмын. Онда мен сайысқа кете берейін. Жақсы, Ұлағат, Ұлағат пен Айғасқаға сәттілік. Дегенмен бүгін Ұлағаттың бағы жанбады. Жарыс алдында өзіне артық көңіл аударғанды сезді ме, Айғасқа тиісті деңгейде өнер көрсете алмады. Жастардан кейін жарысқа шыққан жасөспірімдердің бәсекесі де тартысқа толы болды. Жалпы командалық есепте Шымкент қаласының командасы бірінші орын алды. Олардың еншісінде 2 алтын, 1 күміс, 2 қола жүлде бар. Екінші орынды Түркістан облысы, үшінші орынды Қызылорда облысы иеленді. Ол күнге жалғасқан Көкшетаудағы теңгелу мен жамбатудан Қазақстан Республикасының чемпионаты аяқталды. Дәл осы ішкі біріншілікте топ жарып, ұлттық құрама сапына іліккендер аздаған үзілістен кейін оқу-жаттығу жиындарына аттанады. Одан кейін ұлттық құрама үздіктері Азия чемпионаты мен Әлем кубогында ел намысын қорғайды. Ең басты меже келесі жылы Астанада өтетін көшпенділер ойында топ жару.